Марат Ілиясов 1959 жылы 2 қарашада Жамбыл облысы Шу ауданындағы Балуан Шолақ ауылында өмірге келген сазгер, әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, мемлекеттік дарын және Қазақстан жастар одағы сыйлықтарының лауреаты, Қазақстан композиторлар одағының мүшесі. Өнер адамына, шығармашылық адамына Алатаудың етегімен Алматыда туғанның артық бақыт жоқ мен үшін. Жылдардың аяғында халыққа кеңінен тараған «Мен саған өкпелемеймін» мен мереке мәндері қалай тұрды? Бірінші мен музыкасын шығарған. Музыкасын шығарғаннан кейін Мұхтар Шаханов ағаға, аға, мына музыканы жақсылап естіп алыңыз, тура осы музыка не айтады, соны өлеңге түсіріп беріңізші дедім. Содан ол кісі 10 шумақ қылып алып келді ғой осы өлеңді. Негізі әнге 3 шумақ, бір қайырма 4 шумақ әнге жетеді ғой негізі. Сон әнші студияда запись жасаған кезде сол өзіммен айтым төрт шумақпен жасадым да. Мына әннің бақытты болып жол ашылып халыққа тарап кететіні, халық әні болып өмір бойы халықтың арасында сіңіп кететін себебі ана музыканың айтатын дыбыс бар ғой. Ән қанша жақсы болса да сөз ана музыканың дыбысын емес басқа мағынаны айтып тұратын болса онда бір бірімен астаспайтын еді де ол сондай сәт шығарма болмайтын еді. Алыстап кеттік расында, суынып кетті ау сезімде. Сен мені қарсы аласың ба ауылыңа барған кезімде? Кеудемде із ғой қалдырған, жан едің енді не деймін? Шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары қазақтың ән көгінде қанатын кеңге жайып, шуақты да қуатты әндерімен тыңдаушысын баурап, ән сүйер қауымның жүрегінен орын алғандардың бірі сазгер әнші Марат Ілиясов болатын. Махаббатым нәр берді жүрегіме, жаныма ғұмырыма гүл екті, арманыма жолыма. Мереке деген негізі қыздың аты болған негізі де. Содан енді қызға ғашық болғанда ән туады ғой. Содан соң Құдайберген Қазыбек деген жаңа ақын досым болды, қазір ол кісі дүниеден озып кетті. Қазақ телевизиясында ол кісі екеуміз бірге қызмет жасағанбыз. Сол кейін жұмысқа келдім де Құдайберген аға мынандай бір жаңа ән туып еді, тыңдап көріңізші осыған мереке деп тақырыбын қойып, ана сөзінің бәрі сондай болғасын шығар едім, ойнап бердім. Содан Құдайберген аға отырып та жазды, бір күн жазды, екі күн жазды, үш күн жазды, жазған ұнамайды да. Ол кісі мереке дегенде әртүрлі нәрсемен шатыстырып жазды да. Мен көзбен көрмесем оны қайтып жазамын дейді. Машинеге отырғызып алдым да горный ювентта жаңағы мереке деген қыздың тұратын квартирасында бардық екеуміз. Соны шай құйып берді. Соны жаңағы мерекенің құйған шайын ішіп отырдық, әңгімелестік. Содан кейін қоштасып шығып келе жатсақ өзінен өзі жазып жатыр ғой шумақтарын жаңағы. Жаңа мөлдіреген көзіңді пәктігің деп сенемін, сүйемін деген сөзіңді қуат етіп келемін деп. Сол кезде республикалық жаңағы эстрада студиясын бітіріп Шымкенттің облыстық филармониясына Гүлнәр Сейхімбаева деген әнші жаңадан әнші болып барған. Ол кезде Гүлнәрдің 18-19 жастағы кезі ғой енді. Содан мен Шымкентте
концертке бардым ба, тойға бардым ба, Шымкентке бардым, соның ән айтқанын естідім жаңа. Дауысы әдемі екен, ұнады. Соны сұрап едім, эстраданың студияны бітіріп, осы жолдамамен өзім неме Шымкентіме филармонияға келдім. Осы жақындығына келдім деді. Соны айттым, сен дауысың әдемі ғой дедім. Алматыда бұндай дауысы әдемі әнші қыздар көп емес қой. Сол кезде осы ақжол ағамет күндерін директор келін нағызының дауысын керемет әдемі естіп көріңізші дедім. Дауысын естіді де, істегің келе ме Гүлнәрді деп еді, әрине деді, сонымен Алматыда қалып қойды. Содан Гүлнәрді Алматыда жүргеннен кейін осы әнді үйреттім. Телевизияға шықты, қазақ телевизиясында ол кезде ән шашу дейді, Алтыбақан дейді әдемі. Осы өлеңін кіргенде айтып кірді. Содан ол бір 40 минут, бір сағаттай мен остановкадан түсіп қалғанша осы өлеңді айтып келді. Сол кезде сөздерін білмейді ешқайсысы. Жан шуағым мен, жан шуағым мерекем, жан шуағым мерекем деп айта береді. Бір сөзбен бүткіл әнді айта береді де, жаңа бәрі қолмен айтады. Әнін бірақ дұрыс айтып жатыр. Демек, бұл ән халыққа тарап кететін ән болатын шығар деп ойладым. 25 жыл болды бұл әннің туылғанына, бұл әннің шыққанына. Бүгін енді бұның ерекшелігі, біз Дархан деген жас жігітпенен, жас әншіменен бірге орындап, жаңа екеуміз екі дауыста орындап, халыққа басқа қырынан таныстырып жатырмыз. Халыққа кең тараған алтынай, мен саған өкпелемеймін, мерекем сен, ақ ботам, сұлуым, анама, қазақы дастарқаным, әкеме әндері бүгінде қазақ әндерінің жауқар туындылары. Ең алғашқаныңыз қашан шықты? Негізі ең алғашқанымды мен 4-ші класында, 4-ші класы оқып жүрген кезде, мынандай дәу баян болған, осы мен жерімен келетін. Сол баянды ана қолым жетпейді, мамам бір-екі ноталарын басып-басып, бір-екі қалған әндерін басшағын үйретіп қояды шешем. Соны үйреніп отыратын. Соны айтып жүр, бірте-бірте кішкене ән ойнауға шамам келе бастады. Баянға бойым жетпесе де, үш қатар үлкен баян ғой кәдімгі. Мына жағы бес қатар. Сөйтіп ойнап жүрдім де, бір күні бір әуендер өзінен өзі шығады, ана бар әндерді салып бітіп жаңағы жас едім деп бастап жоқ қой, алға шеремін деп. Сөйтіп бастаған кезде жаңағы әуендер шығады да, сол кезде көп әуендер шығардым. Мен 4-ші класта бірнеше әуендер шығардым. Қазір әлі күнге дейін әнші балапан дейді, әртүрлі балалардың концерттерінде айтылып жүр ғой әлі күнге дейін сол әндер. Соны 4-ші класта шығарған сол әнді. 7-ші класс оқып жүрген кезде жаңағы гитара асынып кеш батқанда көшеде жаңағы класстастармен гитарамен өлең айтып жүрген кезде алтынай деген ән шығардым. Мына Семек Жұмағалиевтің неше жылдан бері айтып жүрген алтынай деген әні. Сазды, сырлы, тұманың көзіндей мөлдіреген сезімге толы әндерді алдымен жаңалыққа жаны құштар жастар шырқады. Одан кейін жасамыз кәрі демей, отырыстар мен тойларда осы әндер бірінен кейін бірі орындалар еді. Ол әндердің авторы Марат Ілиясов еді. Шәмші ағамызбен, Әсет ағамызбен мен осы
Алматыға келгелі бозбалай жігіт кезімнен, жас кезімнен сол кісілердің қасында жүріп өсіп өндім, сол кісілердің өнегесін алдым. Осы Алматы музыкалық училищесінде оқыдым, Құрманғазы атындағы Қазақ консерваториясында оқыдым композиторлықта. Студент кезімде сол кісілердің көзі бұл өмірден өткенше сол кісілердің қасында жүрдім. Мен оған сенемін, өйткені Марат қазір толқысыған емес, толысқан. Келісті де кемел шағында. Шабыты шалқып, еркін әнімен тәуелсіз елінің көк байрағын көкте желбірете берсін. Қырандай қалқып, шыққан биігінде қыранша шаңқылдасын деп ақ батамды беремін. Шымкенттің Әл-Фараби атындағы мәдениет институтын, Қазақстан Республикасы президентінің мемлекеттік қызмет академиясының мемлекеттік басқару саласын бітірген Марат Ілиясов еңбек жолын Қазақ теледидарында редакторлықтан бастады. Осы мына біздің өнер студиямыз, осы студияда осы мына аранжировкалар жасалады, әншілер дауыстарын жазады. Осы студия дейміз енді өнер орталығы ғой. Осы жерде осы біздің Алматы қаласының болмаса, бүткіл Қазақстанның әр астанадан келеді, жан-жақтан қалалардан келген өнерпаздар осында кеп әндерін өңдетеді. Аранжировка жасайды. Одан соң аранжировка дайын болсын, дауысын жаздырады. Дауысы дайын болсын, сол дайын записті алады да радиоға береді. Болмаса телевизорға береді, сүйімпаға түседі, клипқа түседі, өшеді. Былайша айтқан кезде шығармашылық адамдардың шығарған шығармасын өшірін түгелдей дайындап апарып, тек қана жарыққа шығаруға жолдамалады өшірді. Қазақ эстрадасы Ресейге, түріктерге, өзбектерге, қырғыздарға еліктеп, өз қалыбынан ауытқып кетеді деп ойламайсыз ба? Теледидар беттерінде де, газет журнал беттерінде де осы әңгімен көп айтады. Өткенде Ақылбек Жемени қырғыздың Қызыл Өрік деген әнін ұрлап алып айтып жүр деген үлкен қазақ мына ұлттық телеарна, біздің Қазақстан телеарнасы хабар жасады. Сол хабарда мен айттым жаңағы, бұл Ақылбек Жемени ұрлап алған плагиат емес дедім. Ол тойда айтса да, концертте айтса да, қырғыздың әні, композиторы, қырғыз композиторы сөзін жазған қырғыздың ақыны деп айтып жүр дедім. Ол күнделікті мен де естіп жүрмін, оны көріп жүрмін. Сондықтан бұл плагиатқа жатпайды дедім. Плагиат деген Ақылбек Жемени айтып жүрсе, әнінде сөзді менікі деп иемденіп жүрсе, сол плагиатқа жатады дедім. Бұл плагиатқа жатпайды. Қырғыздың композиторы ақыны ол үшін қуансын. Қазақстанның бүткіл әншілері, эстрада жұлдыздары, бүткіл той-томадағы қырғыздың әнімен билеп ән салып жүргенге олар өздерін бақытты сезінсін деп айттым. Осыдан 80-ші, 90-ші, 2000-ші жылдары осы 20-30 жыл бойы менің бүткіл қазақ дастарханым бар, мен саған өкпелемеймін, мерекем, сұлуым, толып атқан алтын аяқ бот әндерін бәрін қырғыздар айтып жүр. Әлі күнге дейін айтады 20-30 жыл болды. Мен сол қырғыздардан көк түйін гонорар түскен емес маған Қазақстанға. Ана Марал Ысқақбай ағамызға айттым, аға осы қырғыздар 20-30 жыл бойы тек менің әндерімді айтып жүр. Кез келген күні Бішкектен өтіп бара жатып, ана бір ресторанға кірсең, ресторанда айтып атады музыканттар. Қытаймен де дәл сондай. Қытайда мысалы мерекем сенді мен Үрімшіде ресторанда отырып, тамақ ішіп отырып, ана Қытайда музыкант достарымыз бар ғой, композитор жігіттер, соларда қонақ болып отырып ресторанда өз құлағыммен естідім. Мерекем сенді айтты, мен саған өкпелемеймінді айтты, екеуінің де әнін жазған ұйғыр, сөзін жазған ұйғыр. Бұл нағыз плагиатқа жатады. Жадымда жатталдың ба, ән болып қалықтадың. Мен сені қақпалдың да, күтуден жалықпадың. Ай жұлдыз емес пе едің, жай қалған жанарымалың. Сен менен алыстадың, мен сені таба алмадың. Сен менен асылым, мен сені таба алмадым. Сен менен алыстадың, мен сені таба алмадым. Ку
конкурстар мен фестивальдардың жүлдесімен бәйгесін бермей, қанаттас қатарластардың үнемі алдында жүрген композитор 5 жыл қатарынан республикалық елім менім, Астана бәйтерек, халықаралық тәуелсіздік толғауы композиторлар конкурстарының бірінші дәрежелі лауреаты атанды. Композиторлар одағы өнер иелеріне қаншалықты қолдау көрсетеді? Негізі композиторлар одағы болсын, жазушылар одағы болсын, суретшілер одағы болсын, кинематографистер одағы болсын, одақтар сол шығармашылық одақтың мүшелеріне тек қана моральдық тұрғыдан көмек көрсетеді. Ал енді материалдық тұрғыдан көмек көрсетпейді. Өйткені ол советтің кезінде болған материалдық тұрғыдан. Жаңа Қазақстан композитор одағы үй беретін, Қазақстан композитор одағы атақ беретін, Қазақстан композитор одағы сенің кітабыңды шығаратын, жаңа сол сияқты үлкен көмектер болған советтің кезінде. Ал енді қазір мына егемендік алғаны алғалы, егемендік алғалы композитор одағы да, жазушылар одағы да, суретшілер одағы да өздерінің мүшелеріне ешқандай жағдай жасап жатқан жоқ. Тек қана мүшелікте тұрмыз ғой енді бәріміз. Өйткені кәсіби композитор болсаң, кәсіби суретші болсаң, болмаса кәсіби ақын жазушы болсаң, сол одақтың мүшесі болу ол міндетің. Кейбір әндеріңізді өзіңіз орындап, бағын байлап жүрген жоқсыз ба? 30 жылдың ішінде бір ғанымды айтыппын. Өңім бе әлде тісім бе деген. Сол бір әннің өзін қазір халықтың бәрі әлі күнге дейін айтып жүр ғой. Сол әнді өзім тараттым. Сосын ойладым, композитордың өзіне де бір жекеменшік ән қалсын деген ой келді. Бұл әнді қанша әншілер сұрады, ешкімге берген жоқпын. Әлі күнге дейін бермей келе жатырмын. Енді қазір ана достарым деген жаңа әнімді өзім айттым. Сосын папуриді айттым. Бұл папуридің ішіндегі әндердің бәрі біздің қазақ эстрада жұлдыздарының орындап кеткен әндері ғой бәрі. Оны автор ретінде бір шумақтан құрастырып, сөйтіп папури жасап айттым. Бір шумақ қайырма, бір шумақ қайырмадан 4 әннің басын құрап. Ал достарым деген жаңа әнді өзім айттым. Енді 30 жылдан кейін тағы бір ән айтуға болатын шығар композитордың өзіне. Махаббатым нәр бердім жүрегіме жаныма, ғұмырыма гүл ектім арманыма жолыма. Жан шуағым мен екен, іздегенім сен екен. Өзім мені шаттама, берер менің берекем. Бүгінгі ел ішінде дәстүрді жалғастырған, татулық белгісі мен шағалай малдас құрған. Ей менің асқар тауым, қазақы дастар ханым, өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастауларым. Алыстап кеттік расында, суынып кетті ау сезімде. Сен мені қарсы аласың ба ауылға барған кезімде? Кебіреңдес ғой қабырғам, жан едің енді не деймін? Шықпасаң шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. Айналдым сол ауам, жайдарлы сол ауам. Айналдым сол ауам, жайдарлы сол ауам. Махаббат жылуы, мөп-мөлдір тұнығым. Солуым ай солуым, солуым ай солуым. Балуан Шолақтың тікелей ұрпағысыз. Туған жеріңізге, еліңізге арнап қанша ән жаздыңыз? Шуақты шуым деген жаңа ән жаздым.
бұл әнді шолақтардың бәрі айтып жүр, осы бір жыл болып қалды айтып жүргендеріне. Сонан соң балуан шолақ туралы терме толғау шығардым. Бұл балуан шолақ туралы терме толғау өзімнің балуан шолақ атама арналған ән. Енді балуан шолақ біздің осы мына Жамбыл облысында Шу ауданында дүниеге келген кіндіққаны тамған біздің туған атамыз ғой. Таразым деген жаңа бір әдемі ән бар. Бұл әнді мен бір жыл бұрын шығарып қойғам. Сөзін Әбдірахман Асылбеков деген біздің тамаша ақын ағамыз бар ғой, соғыс жазған. Соғыс екеміз арнайы жазғанбыз, шығарғанбыз. Қауымдасқан таулар ай, бауыр басқан баулар ай, туып өскен жерім ай, қазақ елім ай. Бүгінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан композиторлар одағының мүшесі Марат Ілиясов қазақ мәдениетінің, оның ішінде сазгерлік өнердің жүгін мойнына артқан өз толқынының алдыңғы легіндегі композитор. Менің ойымша, композитор композитор болу керек, әнші әнші болу керек, ақын ақын болу керек. Қазіргі біздегі осы көбейіп баратқан жаман әдет бар. Әнінде сөзінде өз жазып өз айтып өз арын жоқ болсайды, ондай ол миға сыймайтын нәрсе. Біріншіден ол мың жерден табиғат бергеннің өзінде ол бірнеше мамандықты кәсіби меңгере алмайды ешкім. Ол роман жазатын үлкен жазушы болып болмаса симфония жазатын композитор бола алмайды ешкім. Сондықтан Алла тағалам қандай жолмен жүрді, сол жолды кәсіп байландырып, сол жолдың білімін меңгеріп, сол жолмен жұмыс жасау керек сияқты менің ойымша. Қазіргі кезде қандай ақындармен бірлесіп жұмыс жасағасыз? Онда барлық ақындармен араласып жұмыс жасаймын. Мына Ясира Захарқызы деген тамаша ақын. Ақын бар, өзі сазгер, өзі ақын. Сол Ясира Захарқызы екеуміз бірігіп оңға тарта жаңғын жаздық. Оның біреуіне достарым деген ән клип түсіріліп, қазір енді Құда қаласа халыққа ұсынамыз. Бұл әнді мен ойлап отырмын, мына өзіміздің Қазақстан Тараз телевизиясы арқылы ең алғаш өзімнің туып өскен жерім, өзімнің жаңа облысым, жаңағы Шудағы ауылдағы туған туысқандарым бар, бүкіл Жамбыл облысындағы бауырларым бар, ел жұрт бар дегендей жерлестерім бар. Туған жеріне шашу болсын. Өмір деген шар айнаға сәлгідір қарайла, бірге жүрген күндеріңді ұмытпа дос жарайма. Жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым, аман болсын бастарың. Айналайын достарым, жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым, аман болсын бастарың. Айналайын достарым, айналайын достарым. Көкірегіңе күй толғанда, көңілің ән салғанда, жаныма кел жан достарым, домбыраны қолға алда. Жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым, аман болсын бастарың. Айналайын достарым, айналайын достарым. Менен сырласса жүрегі бір, тілегі бір, достың орны бір басқа. Жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым, аман болсын бастарың. Айналайын достарым, айналайын достарым. Жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым, аман болсын бастарым. Айналайын достарым, айналайын достарым. Жұлдыз жүрек достарым, ай мен армандастарым.
достарым, айналайын достарым, айналайын достарым. Жолды жүрек достарым, ай мен арман достарым. Аман болсын бастарын, айналайын достарым, айналайын достарым. Айналайын достарым, айналайын достарым. Ғайни, осы мына жаңа шыққан ән жинағымды, кітабымды Қазақстан таразының айнасына туған жердің тұлғаларын жарқыратып көрсетіп жүрген ұжымға мың алғыс айта отырып, Марат Ілиясовқа қол қойып осы кітапты сіздерге естелікке ұсынамын.